Сәлем достар, сіздермен осындай шоколадты пончиктің рецептімен бөлісетін боламын. Видеоны көрмес бұрын менің YouTube каналыма жазылып кетуді ұмытпаңыз. Бізге керекті заттар жылы сүт, сары май, бөлме температурасында болу керек, немесе еріген сары май. Бір жұмыртқа, барлығын араластырып аламыз. Содан соң шекерімізге тұзымызды араластырып, оны саламыз. Дрожж саламыз. Жұмсақ қамыр елейміз. Ұнымызды 2 немесе 3-ке бөліп салыңыздар. Бірден салып жіберетін болсаңыздар, ұнымыз қатты болып иленіп қалуы мүмкін. Бетін жауып, жылы жерге 40-45 минуттай орап қоямыз. Міне біздің қамырымыз дайын, әдемі болып көтерілді. Енді осы қамырды 2-ге бөліп дөңгелектеп аламыз. Дөңгелектеп болдық. Осылай бетін 10 минутқа жауып қоямыз. Кішкене өзінің формасына келгенше. Содан соң ашып, оқтаудың көмегімен 5 сантиметрдей етіп жайып аламыз. Содан соң осындай мен сияқты стаканды алып, дөңгелектеп шығыңыздар. Ортасын кез келген заттың көмегімен тесіп шықсаңыздар болады. Ең бастысы осындай дөңгелек болып шығу керек. Біздің пончиктеріміз дайын. Енді бетін осындай құрғақ салфеткамен жауып, тағы да 10 минутқа қойып қоямыз. Кішкене ісінеді, содан соң барып қызып тұрған майға салып пісіре береміз. Бетіне сары май мен шоколадты микроволновкада немесе су буында ерітіп аламыз. Содан соң пончиктерімізді жаңағы шоколадымызға батырып, бетін өз қалауыңызша әрлей берсеңіздер болады. Мен осылай сгущенканы жақтым, жаңғақтар септім, кокос стружкасын себуге болады. Барынша өз қалауларыңызша әрлей берсеңіздер болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер, дәмі өте керемет болып шығады. Сіздермен болған Жансая ас болсын.